жаһаннан да бірер ақпар мексиканың батысында жарылыс болып алты адам қаза тапты бомба бас прокурордың кеңсесіне жақын маңда іске қосылған көз жұмғандардың арасында төрт қауіпсіздік қызметкері бар бір қылмыстық топтың мүшелері бомбаны іске қосты деген күдікке алынып отыр Жерлікті үкімет мұны лаңкестік әрекет деп мәлімде оқиға кек алу мақсатында ұйымдастырылған болуы мүмкін себебі соңғы кездері мексика үкіметі қылмыстық топтарға қарсы күресті күшейткен